Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл комитеті, Жамбыл облысы полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы және ұлттық ұланның нөмірі 65-06 бүркіт әскери бөлімінің әскери қызметшілері бірлесіп жүргізген іс-шара барысында 50 келіден астам есірткі затын тасымалданған автокөлік тоқтатылды. Арнайы операция жедел ақпарат негізінде Шу қаласындағы Сәтпаев көшесінде жүргізілді. Полицейлер Mazda маркалы автокөлігін тоқтатып, ішінде болған екі жергілікті тұрғынды, жүргізуші және жолаушыны ұстады. Көлікті тексеру кезінде артқы орындығынан 3 қап, ал жүк салғышынан тағы 2 қап табылды. Қаптардың ішінде өзіне тән иісі бар өсімдік тектес зат болған. Сараптама қорытындысына сәйкес тәркіленген зат кептірілген марихуана есірткісі екені анықталды. Жалпы салмағы 51 келі 190 граммды құрады. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабының 4 бөлігімен сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Ұстау шарасы облыстық